5-6 жыл бұрын құрбымның туысқан әпкесі қатерлі ісіктің аса ауыр түріне шалдыққан болатын. Жас кәріңді аямайтын жаман ауру асқынып, метастаз жайылып кеткендіктен дәрігерлер оны ауруханадан шығарып тастады. Тіпті химиотерапиясын қабылдай алмайтын халге жетті. Сонда өмір мен өлімнің арасында жатқан әйелдің қиналғаны соншалық, тезірек өлсем екен деп тілей бастады. Барлық туған туыстары жиналып, бірі жылап, бірі кешірім сұрап, бірі қоштасып жатты. Бәрінен бұрын күйеуінің еңкілдеп жылағаны батты жанына. Жүрегі ауырып, жаны күйзелді. Жұрттың бәрімен қоштасып болған әйел келмес сапарға кетер алдында балаларын ақырғы рет мейірлене бір сүйіп, күйеуімен оңаша қалған еді. Сондағысы күйеуіне: «Мен өлді екен деп жүнжіп кетпе. Мына 3 балаға ие бол. 5-еуі саған аманат. Аш-жалаңаш қалмасын. Осылардың жағдайы үшін тезірек үйлен». Былтыр күйеуі қайтыс болған Айжанды бәрі мақтайды. Соған үйленсең деймін. Өзі бір мейірімді жан, балаларымды жылатпас деп ойлаймын. Сол Айжанға үйленем деп қазір маған уәде берші. Сонда о дүниеде еш уайымдамай тыныш жатар едім деп жылап жіберіпті. Сөйтсе 2 иығы селкілдеп еңіреп отырған күйеуі көзін жасын сүртіп: «Балалардың бір жағдайын жасап жылатпауға уәде беремін, бірақ Айжанға үйленбеймін. Анау Тоғжанды алсам ба деп ойланып жүрмін» деп салған екен. Жан қимақ болса да жар қимақ жоқ деген сөз қалай тауып айтылған десеңізші. Жаңа ғана сағат санап о дүниеге кетуге асығып жатқан келіншек күйеуінен мұндайды күтпеген ғой. Төбесінен жай түскендей көзі аларып кетіп: «Мен сені аяп өлсем қиналатын болды-ау деп жүрегім езіліп жатсам, сен оңбаған қатын қарап жүр екенсің ғой. Саған ерегескенде өлмеймін» деп дауыстап жіберіпті. Алланың құдіретіне шек бар ма? Өледі деген келіншек 2 ай жатып 3-ші айға жеткенде төсектен тұрған. Содан бері 5 жылдан асты. Дәрігерлер қатерлі ісіктің түбімен жоқ болып кеткеніне әлі сене алмай жүр. Адам жан тәнімен қаласа алмайтын асуы жоқ. Дәл солай жеңбейтін ауру жоқ. Қандай қиындыққа тап келсеңіз де әлсіздік танытып беріле салмай күресіңіз. Кеудеңізде жаныңыз барда, жүрегіңіз соғып тұрғанда, сіздің қолыңыздан бәрі келеді. Тек сену керек. Қиындықсыз өмір жоқ. Бала кезімізде не бүлдірсек те үлкендерден қорқушы едік қой, естеріңізде ме? Мұғалім ата-анаңды шақыр десе болды, зәре құтымыз қалмай жылап жіберетін едік. Емтихан тапсыра алмай қаламыз ба деп түнімен кірпік қақпай шығатын кездер де болды талай. Кезінде қиындықтың зоры болып көрінген сол сәттер қазір тіпті ұмытыла бастаған. Өтті кетті, яғни бәрі өткінші. Қиындықтың да ақыры болады бір күні. Рас, күйзелгенде уақыт өтпейді-ау шіркін. Сәл қарызданып қалсақ, сол қарыздан өмір бойы құтыла алмайтындай күй кешеміз. Үйде ұрыс-керіс болса, шаңырағымыз ортасына түсетіндей қорқамыз. Бала көтере алмай жүрсек, өмір бойы баласы өтетіндей түңіліп кетеміз. Айта берсе мысал көп қой. Алайда сабырлы бола білсек, сынақты берген Алла бәрін де өзі реттейді. Бірақ біз соны ұмытып кетеміз. Біз көтере алмайтын қиындық жоқ. Адам бәрін жеңеді. Тек не нәрсенің де уақытша екен естеріңізден шықпасын. Біздің өзіміз де мына 5 күндік жалғанда уақытша жүрміз. Айтысқа алғаш шығып жүрген кездері үнемі плацкартта мінетінбіз. Көбінесе 3-ші полкада жатушы едік. Боковойда жатсаң күнің қараң. Әрлі-берлі сабылып жүрген сатушы бар, жолаушы бар, түрткілеп әйтеуір бір тиісіп кетеді. Ол кезде ұшақ дегенде естігеніміз болмаса көрмедік қой. Пойыздың кеупесіне ұйықтап жатқан адамдар қандай бақытты деп қызығып жататын кездер қазір артта қалды. Түсінгенім, жағдайыңды жақсарту тек өз қолыңда. Түк те қиын емес. Миың дайын болса жеткілікті. Анау қымбат, мынау қымбат дегеніміздің бәрі бос әңгіме. Ең алдымен кедейлік психологиясынан құтылуға ұмтылыңыз. Әлемнің атынан ат үркетін байларының кез келген өмірін тарихын қарап шығыңызшы. Басым бөлігі кедей отбасынан шыққандар. Еңбегінің арқасында өзіне деген сенімнің күшімен байығандар. Мүмкін емес нәрсе жоқ. Кедей болғаннан бай болған қайырлы емес пе? Бастысы табысыңыз адал болсын. Біреудің ақысын жемеңіз. Шындығында ақша жақсы энергетикамен келеді, яғни байлықты жақсы энергия арқылы шақыра аласыз. Негізі байлық зонасына өтеу оңай. Бірақ адамдар оның жолын өздері қиындатып қойған. Байлық зонасын ашқан кезде тасыңыздың өрге домалары анық. Әр нәрседе қайыр бар шынында. Біз білмейміз.
Алла білуші. Бір сіңілім ұзатылатын болып көйлекке тапсырыс бергісі келеді. Ата-анасы қарапайым отбасы болғандықтан жаңа көйлекке шамасы жоқ, прокатқа аларсың деген. Кім болмасын жаңа өмір бастағалы тұрған әдемі көйлек кигісі келеді емес пе? Бәрін айт та бірін айт. Болашақ күйеу жігіт қызға сыйлық жасап той көйлегіне тапсырыс беріпті. Арзан емес, бақанда 250 мың теңгеге. Көптен күткен тойға бір күн қалғанда жүрегі алып ұшып қуанған қыз көйлегін алып кетуге келеді ғой. Келсе көйлек дайын емес. Тігіп жатқан тігінші инсульт алып ауыр халде ауруханаға түскен. Әрине көйлек табылады ғой, бірақ өміріңде ең бір қуанышты күні армандап кеткен көйлегің дайын болмауы қаншалықты ауыр екенін ұзатылатын қыздар ғана түсінер. Қалыңдық жылап еңіреп, маған бұл жақсылық емес, менің көңілім күйім жоқ. Неге осындай сәтсіздікпен басталады өмірім деп хат жазыпты. Өмірге деген өкпесі қара қазандай. Әрине сабырға шақырып, киім тігетін салонға қайтадан бар. Сабырмен сөйлес. Бір күнде көп нәрсе өзгертуге болады. Тіпті дайын болмаса да көйлекке қарап тұрған не бар? Бастысы азаматың аман болсын. Ең бастысы аффирмация айтуды ұмытпа. Түнімен осы көйлекті кисем керемет бақытты болам, кимесем одан да 10 есе бақытты болам деп қайталап шық дедім. Таңертең тұрып салонға барса, салонның иесі: сізден кешірім сұраймыз, көйлегіңізді дайындай алмадық. Бірақ бізден қазір белгілі бір әншінің жаңа тігіліп біткен көйлегі тұр. Ол әншінің өзі ұзатылатын қыздың көйлегі сияқты боп қалыпты, сахнаға келмейді деп басқа түсін алатын болып жатыр. Қаласаңыз соны сыйға тартайық депті. Киіп көрсе шапшақ, түгелде Сваровский тастармен көмкеріліп қымбат матамен тігілген. Бағасы $6500, яғни 2,5 миллион теңге, 10 есе қымбат. Мен мұндай көйлекті армандағанда емеспін деп сүйінші сұрап хат жазыпты. Ниетің дұрыс болса, сөзің дұрыс болса, орындалмайтын арман жоқ. Тек сену керек. Осыдан 20 жыл уақыт бұрын болу керек, бір қызбен жақсы сыйласып жүрдім. Оның туған сіңілісі Алматыда оқитын. Бір күні сол сіңілісі бізге жатақханаға қонаққа келді. Өте сұлу еді. Сол кездің өзіне 5 уақыт намазын оқып жүрді. Жігітімен ренжісіп қиналып жүр екен. Шетімізден ақылдымыз. Ортамызға аламызды әлгі қызға ақыл айтамыз баяғы. Ренжітетін жігітті ұмыт. Сұлусың, басқа саған жігіт табылады деп жан-жақтан азғарамыз кеп. Бір күні қызымыз жылап қоя берді. Мен оны сүйемін, онсыз өмір сүргім келмейді, өмір бойы сүйетін боламын, басқа ешкім керек емес деп шорт кесті. 10-15 күннің ішіне тіпті жүдеп кетті. Сөйтіп жүргенде жігіт басқа қызға үйленіп тыңды. Депрессияның көкесі енді басталды. Сіңілісімен бірге әпкесі де мамасы да қосылып жылайтын болды. Сонда есімде қалғаны, қыз байғұс жылап отырып, Құдай мені сүймейді, қанша дұға жасадым, бірақ бәрібір тілегім орындалмады деген еді. Өзім 20-ға әлі толмаған желөкпін. Мен байғұста пәтуа беретіне қай бір ақыл бар? Айнышты көзбен қарап отырып үндей алмадым. Жүрегім қатты ауырған еді бірақ. Инстаграмға рахмет. Біріншіден сол қызымның айдай сұлу жүзі жарқ ете қалды. Мәссаған, сұлу қыз бұрынғыдай да сұлу болып кетіпсің. 2 балаң бар екен, уақыт деген қандай деп бірден дайрекке хат жаздым. Сосын Алматыда кездесіп шай іштік. Күйеуі заң саласына басшылыққа қызметте екен, 2 ұлы бар. Баяғы бала қыз есейген ақылды. Айнұр әпке, баяғы мен тастап кеткен жігітті көрдім. Күйеуімнің досы ішкілікке салынып, наркодиспансерде жатқан. Сол мекеменің ауласында жүр. Наркоман екен. Білімді жігіт сондай халге түседі деп кім ойлаған? Мені таныды, көзін алмай қадалып қалыпты. Алла мені неге сонша жылатты, неге мені сүймейді деп едім. Керісінше мені шексіз сүйіп үлкен қиындықтардан құтқарған екен ғой, деді сол кездесуінде. Мұндай да жағдай болады екен ау. Қиындық деген сынақ, әр сынақтың артында қуаныш бар, қайыр бар дегеніміз осы емес пе? Біздің бір жаман жеріміз асығатынымыз, басымызға түскен ауыртпалық сол күйі қалып өмірден бас кешеміз. Алланың өз есебі бар. Бәріңіздің жүректеріңізге тыныштық тілеймін. Біздер адамдар бұйырғалы тұрған несібенің жолын өзіміз жабады екенбіз, және көбіне солай. Бірақ оны біле бермейміз. Аузыңыздан шыққан әрбір сөздің өзі сіздің болашағыңыздың сұлбасын сызып қоятын программа іспетті. Ал сол программаны бала күнімізден ақ дұрыс қоймаймыз. Мысал айталық, үйге қонақ келді. Сіздің балаңыздың қолына ақша ұстатты. Сіз бірден алма, ұят болады дейсіз. Шын мәнінде ол ақша қонақтан емес, жоғарыдан берілген несібе. Ал сіз оны алған ұят деп санайсыз.
Ата-анасының айтқанымен жүретін бала да сол ұсынып тұрған ақшаны рахметін айтып та ала салмай, жоқ керек емес деп азар да безер болады, яғни блок қояды. Тағы бір мысал, сізге біреу қымбат сыйлық жасады, ал сіз ол сыйлықтың қызығын өзіңіз көрмей, пайдаланбай басқа бір адамға тарту етесіз. Несіне әуре болдың, қымбат қой деп дейтініміз тағы бар. Былайша айтқанда жоғарыға мұндай қымбат сыйлыққа мен лайық емеспін деген сигнал жібереміз. Тамаша гүл шоқтарын алсақ, жақында кімнің туған күні еді деп ойлап тұрамыз іштей. Яғни сол қалмас үшін оны да біреуге бере салуға асығамыз. Осылай кейін келуі мүмкін гүл шоқтарының жолын жабамыз. Мынадай бір жағдайлар болады. Адамға миллиондап табыс табудың жолын айтып жатсаң, ой, маған 100 мың жетеді деп қомақты мөлшерді өзіміз төмендетіп жібереміз. Тағы да қате программа. Маған көп ақша жіберме, Аллам, деген хабарды жоғарыға өзіміз жібереміз. Баспанаға зәру болып жүргендер шіркін бір жатақхана болса, немесе бір бөлмелі пәтерге де риза болар едім деп зәулім үйді армандаудан қорқады. Мына бір нәрсені ұмытпасаңыздар екен. Алла тағалам өзі жаратқан пендесіне не сұраса соны береді. Яғни бала шағасымен қысылып, қымтырылып, жатақхананың бір бөлмесіне жүре береді. Кім кінәлі? Тағы өзіміз. Сапасына бағасы сай киімдер сататын дүкеннің қасынан қанша өтсек те кірмейміз. Құрысын, одай қымбат қой, ондай ақша қайдан болсын менде. Ақшам болса да алмас едім бұл киімді. Одан да үйге тамақ алмаймын ба деп бірінші кезекте өзімізді емес бала шағамызды ойлаймыз. Дәл осы жерде де тартылыс заңының бетін қайтарамыз. Маған қымбат киім керек емес деген ойымызды өзіміз іске асырып, сапалы сәнді киімдер бұйырмаған күйе өмірден өтіп кете береміз. Біреудің қымбат тонын, гауһар тасташекейін тіпті ұстап көруге батылымыз бармайды. Міндетті түрде, армандамай-ақ та қой, мұндайға ие болу қайда саған деп жай кіріп көріп тұрып ақ өзімізге өзіміз тыйым салып тастаймыз. Адам не айтса да, не жасаса, өзіне соны тартады. Бір зат қатты ұнады ма, соны сатып аламын дейіңіз және соған сеніңіз. Қаласаңыз, бұйырған зат кетпейді. Адамдарды кері тартатын екен айтайын ба? Мойнындағы ауыр жүктер. Мойнымда ешқандай жүк жоқ, онда неге жолым болмайды деп ойлайтын шығарсыз. Жүктің көкесі бар сіздің желкеңізде. Ол қайдан пайда болды? Мысалы, сіз арықтаймын деп шештіңіз. Сөйтіп мойынға бір жүкті артып қойдыңыз, сосын арықтаған жоқсыз. Ана жүк салақтаған күйі қалды мойныңызда. Үйді жөндеп бастаймын деп тағы бір жүгілдіңіз. Ремонт жайында қалды. Спортпен айналысам деп тағы бір өтірік уәдені бердіңіз өзіңізге. Тағы бір жүк ілінді. Бір кітап оқиыншы деп ниет қыласыз да кітапты лақтыра саласыз. Осындай орындалмаған қаптаған тірліктің бәрі мойныңызды төмен тартып тұрғанда сіздің ісіңіз өнбейді. Ешқашан арықтамайсыз, кітап оқысаңыз ұқпайсыз, спортпен шұғылдансаңыз шаршап қиналасыз, бизнес бастасаңыз артқа кетесіз, ремонтыңыз бітіп болмайды. Сондықтан қолдан келетін кішкентай бір істі бастаңыз да түбіне дейін жетіңіз. Мысалы, аптасына бір рет Инстаграмға мүлде кірмеймін, бір ай бойы таңертең жарты литр су ішемін, немесе 30 күн қатарынан 30 рет отырып тұрамын. Осы кішкентай уәдені 100% орындағанда мойныңыз жеңілдеп, қай істі де тез аяқтайтын боласыз. Арықтау да, тіл үйрену де түк емес боп қалады. Ал шынымен қиналатын тірлікті ол менің қолымнан келмейтін нәрсе, оны ешқашан жасамаймын деп, жасағымда келмейді деп ойша лақтырып тастаңыз. Диета ұстауға қиналсаңыз, диетасақ әдемі боламын, ол мен үшін ауыр, сондықтан ұстамаймын деп мәселені шешіп алыңыз. Алынбайтын қамал жоқ. Баю да, сымбатты болу да, әдемі болу да өз қолыңызда. Тек сене біліңіз, сәттілік. Біздің ең жаман әдетіміз бүгінгіні бағаламау. Ешқашанда бәрі жақсы демейміз. Балам өссе бәрін жасайды, күйім жұмысын тез ауыстырса екен, айлығы көтеріледі, жаңа үйге көшсем бастан аяқ жиһаз ауыстырамын, үйді жөндетсем қонақ шақырамын, арықтасам күшті көйлек аламын, денсаулығым жөнделсе спортпен айналысамын, айлық алғанда қыдырайық, осылай кете береді. Өміріміз болар болмас белгісіз бір жақсылықты күтумен өтіп жатыр. Ештеңені күтпеңіз, бүгінмен өмір сүріңіз. Шақыратын қонақты бүгін шақырыңыз, бүгін қыдырыңыз. Уақыт өтіп барады, және өмір тамаша. Қалтаңызда соңғы ақшаңыз қалса да ақша жоқ деп жоқшылық шақырмаңыз.
Бәріміз бақытты болуға лайықтымыз. Қажетті қарапайым қағидалар. Таңертең оянған бойда Аллаға шүкіршілік айтып үйреніңіз, оянбай қалуыңыз да мүмкін еді. Міндетті түрде жаттығу жасаңыз, кем дегенде 5-6 минут, әйтпесе кешке дейін шаршап жүресіз. Тіс жуған кезде міндетті түрде щеткамен тілдің үстін тазалаңыз, барлық микроб сол жерде жиналады. Ең алдымен бал қосылған жылы су ішуді әдетке айналдырыңыз, бүкіл ағзаны нәрлендіреді. Таңғы асты тойып жейіңіз, кешке дейін күш береді. Күнделікті суды көп ішіп үйрену қажет. Су семіздіктің алдын алуға көмектеседі. Сөмкеге қолға жағатын крем салып жүріңіз, себебі ең бірінші тозатын қолдың терісі. Кешкі асқа дейін шыдасаңыз, айран ғана ішіңіз. Шыдай алмасаңыз, сорпа ішіңіз. Жатар кезде қою тамақ жесеңіз, май тез жиналады. Бетіңізді тазалап жумай төсекке жатпаңыз. Тазалап болған соң бетіңізге және қолыңызға міндетті түрде аргон, кокос майы немесе крем, ештеңе жоқ болса балалар кремін жағып ұйықтаңыз. Ұйықтар алдында жайсыз хабарларды, қорқынышты суреттерді мүлдем ашпаңыз. Миы қабыршағында қалып кетсе, ұйқыңыз жайсыз болады. Ұйықтар алдында айнаның алдында бірнеше минут тұрып, өзіңізді жақсы көріңіз. Шашыңызды асықпай, ұзақ тараңыз, жымиып күліңіз. Яғни жақсы көңіл күймен ұйықтап үйреніңіз. Ғайбаттың ең ауыры, ең жаманы баланы жамандау. Мысалы, бәленнің қызы нашар екен, бәленнің ұлы ішеді екен деп айтайтын болсақ, екі иықтағы періштелер сенің де балаң сондай болсын деп тұрады екен. Ал керісінше, ана баланың ақылдысын-ай, ана қыздың тәрбиелісін-ай деп жақсы жағын көре қалсақ, періштелер сенің де ұрпағың сондай болсын деп дұға жасап тұратын көрінеді. Біреудің келінін, күйеу баласын жамандасаңыз өзіңізге қайтып келеді. Өзіңнің балаңның тәрбиелі, саналы болғанын қаласаң, жұрттың баласына да соны тілегеніміз ләзім. Кейде таныстарын жамандап келе жатып өсек таппай баласына көшіп кететіндер де болады ғой. Қандай жиіркенішті әдет. 18 000 ғаламды 6 күнде жаратқан құдіретті Алла бәрімізге иманды, саналы ұрпақ нәсіп етсін. Адамның жанын шыны ыдыс деп алып көрейік. Сіздің қолыңызға ыдыс берсе, ішін немен толтырасыз? Иә, таза су немесе тәтті шырын құясыз, немесе әдемі гүл салып қоясыз ғой. Мүмкін сүт, айран, қоқыс салмайсыз. Бұзылған сорпа құймайсыз, бүлінген тамақ салмайсыз. Өйткені ол сасып кетеді, шіриді. Сол сияқты жан дүниеңізді таза ұстаңыз. Мәселен, сіз отырған жерде өсек айтылып жатыр, немесе біреулер ренжісіп, боқауыз сөз айтып жатыр. Бірден тұрып кетіп қалыңыз. Себебі сіздің әдемі ыдысыңыз сондай жаман негативпен толып қалады. Өсек дегенде сасып кеткен тамақ сияқты. Ешқандай әңгіме далаға кетпейді. Құлағыңыздан кіріп, миыңызға орнығып қалады. Кез келген уақытта сұраса, сіз оны айтып отырасыз. Себебі санада жатталып қалды. Санада тұрған сасық әңгіме жаман энергетиканы шашады да тұрады. Жаман энергетика көп жинала берсе, адам ракқа шалдығады. Бұл ғылыми дәлел. Бақытсыздықты өзіңізге шақырмаңыз. Ешқашан жылаңқы ән тыңдамаңыз. Әнді естігенде көңіліңіз көтерілсін. Телефондағы жаман видео, фотолардың көзін құртыңыз. Оның бәрі лас дүние. Неге сіздің телефоныңыз қоқысқа толу керек? Сіз телефонды қолға алған сайын жаман энергетика сізге жұға береді. Инстаграмдағы ұнамайтын адамның парақшасы қанша қызықты болып бара жатса да, мүлде қарамаңыз. Инстаграмды ашқанда көңіліңіз көтерілетіндей болсын. Өсек аяң жазатын сайттарға кірсеңіз, төбе шашыңыз тік тұрып, жүрек түсің уқалап жатып қалуыңызда ғажап емес. Ашпаңыз. Біреудің қателігіне күлмеңіз. Өзімнен аулақ деп іштей тілеп қоя салыңыз. Әдемі ән тыңдаңыз, әдемі суреттер көріңіз, әдемі жүретін адамдарды қызғанбаңыз. Бұйырса, мен де осылай жүремін деп қызығыңыз. Ғалымдардың зерттеуінше жамандықтың 90% қызғаныш арқылы келетін екен. Жан дүниеңізді тап-таза ұстап, мейірімді болсаңыз, сіздің жүзіңіз нұр шашып тұрады. Сізге тек жақсы адамдар үйір болады. Ал жаныңызда жақсы адамдар көп жүретін болса, сізге жамандық мүлде жумайды. Сізге жақындаған, сөйлескісі келген адамды тек қуантуға тырысыңыз. Сонда бәрі сізге ғашық бола бастайды. Қатты ренжісеңіз, бауырсақ пісіріңіз, біреуді өкпелетсеңіз, нан пісіріңіз, балаларды қуантқыңыз келсе, печенье пісіріңіз.
Үйіңіз көңілсіз болып бара жатса, бәліш пісіріңіз. Ыстық нан шаңыраққа жылу сыйлайды. Отбасыларыңыз берекелі, мерекелі болсын. Барлығы өз қолыңызда. Біреу ренжітті ме, сіз ренжімей-ақ қойыңыз. Жүрегіңіз тыныш емес пе, жақсылап ойланыңыз. Бәрі де ұмытылады. Ең бастысы, басыңыз аман ғой, жақындарыңыз шауып жүр ғой. Болды, басқасына бас ауыртпаңыз. Далаға қараңызшы, табиғат қандай ғажап. Қуаныңыз, сіз уайымдағанда не өзгереді? Жұрттың бәрі бақытты. Неге сіздің ғана мұңаюыңыз керек? Мұңаймаңыз. Кәне жымиыңызшы, тағы. Ұмтылмайтын уайым жоқ. Бәрі өзіңізге байланысты. Сіз қуансаңыз, өмір сізге бірнеше қуанышты қатар сыйлайды. Мұңайсаңыз, қырсық шала береді. Құдай бір айналдырғанды шыр айналдырады деп бекер айтылмаған. Сіз бәрі өз қолыңызда деген сөзді қалай түсінесіз? Сауалға жауап ретінде шағын ғана тренинг өткізіп көрейікші. Таңертең тұрған соң жуынып алып, айнаға асықпай қараңыз. Айнаны өз айналаңыздағы адамдар деп қабылдаңыз. Ал қарайық айнаға. Қай жеріңіз ұнамайды? Егер келбетіңіз көңіліңізден шықпаса, өзіңізге өзіңіз ұнамасаңыз, айналаңызға да ұнамайсыз. Сондықтан өзіңізді сүйіңіз, жақсы көріңіз. Сонда жақындағыларыңыз да сізге махаббатпен қарайтын болады. Таңертең көзіңізді ашқан соң кімді бірінші көресіз, сол адамға жылы сөзіңізді арнап қуантыңыз. Әлбетте, сізде қуантатын адам табылады. Өмір бумеранг. Бумеранг деген тек қана өзіне қайтатын жамандық емес. Не жасасаңыз да, не айтсаңыз да өзіңізге қайтады деген сөз. Ешкімге ренжімеңіз, тіпті сіздікі дұрыс болсады. Жүрегіңізге өкпе, реніш, ашу, қызғаныш сияқты негативтерді кіргізбеуді үйреніңіз. Өзіңізді өзіңіз қуантпасаңыз, ешкім сізді келіп қуантпайды. Яғни бәрі өз қолыңызда.